Қазығұрт ауданының әкімі Нұр Отан партиясы аудандық филиалының төрағасы Арман Абдуллаев қоғамдық қабылдау өткізді. Халықты мазалап жүрген мәселелер мен сауалдарға жауап берді. Жиында азаматтардың ұсыныс тілектері кеңінен тыңдалып, айтылған шағымдар бойынша тиісті тұлғаларға тапсырма берілді. Шырынбек Шабденов Рават елді мекенінің тұрғыны, бірінші топтағы мүгедек. Ол жиында ауыл арасындағы Ақжол Қаппаров көшелерінің асфальттану және электр бағаналарының жаңарту мәселесін жеткізді. Мәселені шешілді, бір көшеге неғылайды, Қаппаров көшесін бейл ремонтқа берілетін болды, асфальт істейтін болды да, біздің Ақжол көшесін келесі жылға қалдырып, бұл мәселесіне де мен түсіндіріп, халыққа айтатын болдым. Алшанаға ауыл округіне қарасты Ызабұлақ ауылының тұрғындарын мешіттің жоқтығы мәселесі мазалайды. Таудан әкімі тұрғындарға кезексіз жер телімін беріп, заңдастыруды жер қатынастар бөліміне тапсырды. Қоғамды қабылдауына кіріп, өтінімізді қанағаттандыра қылып, жауабын алдық. Рахмет әкім мырзаға да бәріне. Облыс әкіміне байланысты деген ояғда шешілетін мойындарына алып, шешіп береміз деді. Қоғамдық қабылдауды жиі өткізіп тұру халық үшін өте маңызды. Себебі өздері мазалаған сұрақтарына заң тұрғысынан нақты жауап алуға мүмкіндік береді. Бұл жерде 20-ға жуық азаматтар келіп, әрқайсысы өздерінің өтінішімен келген екен. Негізгі мәселе қазіргі таңда мынау өзекті мәселе болып тұрған жер мәселесі. Жаңағы қазіргі таңда барлық елді мекендерде жайылым жер жетпей жатыр. Сол бойынша көптеген сұрақтар осында көтерілді. Оның барлығын жаңағы келген кісілердің барлығына түсіндіріп айттық, заң аясында шешілетіндігі, мүмкіндігінше жаңағы оны жеке меншіктен қайтарып, халықтың ортақ жайылымына беру туралы түсіндіру жұмыстары жүргізілді. Алдағы уақытта да аудан тұрғындарының мәселесі басты назарда болмақ. Халық игілігі үшін ұйымдастырылған мұндай қоғамдық қабылдаулар өз жалғасын табады. Қазығұрт ауданынан Наскен Скандар, Асылбек Мансұрхан, жаңалықтар.